Біз өзіміздің көрермендерімізге айтатын жағында жаңалығымыз бар. Енді біздің арнадан ауыл шаруашылығы саласы жаңалықтары көрсетілетін болады. Сол жаңалықтарды топтастырып, көрерменге жеткізетін біздің арнаның тілшісі Мақпал Рыспаева бүгін бізде қонақта. Мақпал, студияға қош келдің. Қош келдік. Мақпал, агро ақпаратты өзінің қолыңа алып отырсың, өз тізгініңе. Жалпы бұл бағдарлама не туралы болады, не айтасыңдар, қандай мәселе көтересіңдер, осы турасында айтып отырсаң? Агроақпарат деп өзінің аты айтып тұр. Осыған дейін, Айжан, өзің де білесің, агроақпарат бізде шыққан, бірақ өзінің себептеріне байланысты біраз уақыт үзіліп қалды. Оның үстіне ауа райының қолайсыздығы бар. Енді бұл деген сөз, мысалы, жалпы дихандардың, шаруалардың, жалпы агро саласы қыста тоқтап қалады деген сөз емес, олардың жұмысы жыл бойына қайнап жатады. Дегенмен де көктемде қыза түсетін белгілі. Сондықтан да агро ақпараттарды қайтадан қолға алып жатырмыз. Енді бұл агро ақпарат ақпараттар, жалпы жаңалықтар топтамасы ретінде шығарылады, арнай бағдарлама емес. Сондықтан да осы өңірде болып жатқан агро саласында, жалпы ауыл шаруашылығы саласында жаңалықтармен бөлісіп отырамыз. Енді бұл Қазақстан енді аграрлы ел ғой, оның ішінде оңтүстік Қазақстан облысының агро саласында әлеуеті зор, оны білесің. Сондықтан да көрсететін, жалпы қамтитын тақырыптар молынан бізде. Алдағы уақытта енді осы ақпараттар ағынын үзбей шығарып отырамыз деген ойдамыз. Ақпараттар ағынында тек қана біздің оңтүстік өңіріндегі жаңалықтар ма, әлде елден де, әлемнен де аласыңдар ма? Бұл негізі агро ақпарат аты айтып тұр. Ауыл шаруашылық саласындағы жаңалықтарды қамтимыз. Оның ішінде осы салаға бөлініп жатқан мемлекеттік қолдаулар туралы, субсидиялар дейміз, осылардың қалай тағайындалатынын, содан кейін дихандарға қатысты қандай жаңалықтар болса да біз осыларды қамтып отыратын боламыз. Жалпы бұл тек қана оңтүстік өңіріндегі жаңалықтар ма, әлде Қазақстан мен де, Қазақстанның да ауыл шаруашылығына тоқталасыңдар ма? Жалпы республика бойынша енді қажетті жағдайда халықаралық жаңалықтарды да қамтып отырамыз. Енді әрине өзіміздің жергілікті дихандардың, жергілікті шаруалардың жұмыстарын көрсетуге басымдық беріп отырамыз. Дегенмен де осы саладағы осы қарапайым шаруаларға, оның ішінде дихандарға қызықты болады деген ақпараттардың барлығын қамтуға тырысатын боламыз. Мақпал, осы ақпараттарды жинау барысында қандай қиындықтарға жолықтыңдар? Қиындық болғанда енді бұл сала маған өте жақын деп айтсам да болады. Қиындығы мынада, таңертеңнен шығамыз, кешке ораламыз, іссапарларда көбіне жүреміз осы аудандар. Енді агро саласы көбінесе ауылдық елді мекендерді түсіруге тура келеді ғой агро саласында. Осы жағынан ғана кішкене қиындықтар болмаса, негізі дихандармен, шаруалармен, жалпы қарапайым адамдармен жұмыс істеген маған ұнайды. Өйткені олар өте іскер, жұмыс істеуде өте қарапайым олармен, ешқандай қиындық туғызбайды. Жаңа шенеуніктер сияқты уақытта тығыз емес, оларда уақыт табады бізге арнайы. Сондықтан да осы салада жұмыс істеген ұнайды маған негізі. Түсінікті. Мақпал, өзің бағана әңгіме барысында айтып қалдың, көбіне ауылға, аймақтарға барамыз деп. Жалпы ауылдағы ағайынның әлеуеті қандай екен? Ауылдағы ағайынның әлеуеті дегенде менің көз алдыма, енді өзім осы саланы жүргендіктен ба, тынбай еңбек етіп жатқан сондай ауылдың тұрғындары көз алдыма келеді. Енді қазір айтып жатады ғой, негізі қазір қаланы асырап жатқан ауыл ғой. Жер емген ағайын дейміз, осы жыл бойына еңбек етіп, күн түн демей, осы бізді азық түлікпен қамтып отырған ауылдың тұрғындары. Сондықтан да енді бұрын мысал үшін ауылдың тұрғыны дегенде, жалпы ауылдықтар дегенде біздің көз алдымызға енді бір жұпын лау келетін, сондай бір тұрмыс елестейтін еді, қазір ондай емес. Қай ауылға барсаңыз да, біздегі коммуналдық жүйелер барлығы енді жаймен деп оның барлығы реттеліп жатыр. Сондықтан да халық өзінің шаруасын істеп жатыр. Күні-түні еңбек ететін. Еңбектің арқасында күн көріп келе жатқан ел ғой енді. Өзің айтпақшы, тынбай еңбек ететін халықтың мәселесі де жоқ емес шығар. Иә, әрине, енді бұл жерде
енді проблемалар енді басталады ғой. Нау, әсіресе осы диханшылықпен айналысатын ағайын. Несиеден бұрын жанар-жағармай мәселесі келе жатыр алда. Содан кейін жаңа, иә, субсидия алу дейміз ғой. Субсидияны кешіктіріп беріп жатады дейді. Мысалы, енді кей аймақтарда, Мақтаралдың өзің білесің кім, Айжан, капуста егуді бастады, қырыққабат егуді бастады. Ал субсидиян қашан тағайындалады мысалы? Қашан алады? Олар уже енді олар жұмысты бастап қойды ғой. Ал осыған қатысты мысалы жеңілдіктерді қашан алады? Ол сол жақ кішкене реттелмегенде, өйткені бұл енді біздің облыс деңгейіндегі шенеуніктердің қолында емес қой, республикада шешілетін нәрсе. Мысалы, елордалық шенеуніктердің, оның ішінде халық ауылдарының министрліктің тарапынан шешілетін нәрселері, осының барлығы жолға қойылмаған. Өйткені солтүстіктегі ауа райды оңтүстіктегі күн райымен салыстыруға келмейді. Сол жағын кішкене реттелсе, әрине біздің елдің бұл салада әлде алатыны, атқаратын ісі молынан деп ойлаймын. Мақпал, әр ауданның өзің бір атымен, өзің айтпақшы, Мақтарал мақтасымен, басқа да Түркібас алмасымен, жалпы басқа да аудандарда, өзің барған аудандарды атап өтші, қай жерде, қай шаруашылық қарқынды дамып келе жатыр? Қай шаруашылық дегенде? Мысалы, Қазығұртта. Бардың ба Қазығұртта? Қазығұртта не көрдің елге барып? Қазығұртта біз жақындаған осы сапарда болдық, ол жердегі ет өндірісі туралы түсірілім жасаған болатынбыз. Енді Қазығұртта көбіне осы мал шаруашылығымен айналысады ғой халықтың басым көпшілігі. Сондықтан да ол жерде қазір Қазығұртта ет өндірумен қатар оны қайта өңдеуге де жақсы көңіл бөлініп жатыр екен, басымдық беріліп жатыр екен. Ол жерде біз Қарқын жауапкершілік шектеулі серіктестігінде болдық. Біздің өзіміздің осы дүкендерде тұрған, өзіміздің тұтынып жүрген шұжықтардың қалай дайындалатынын көріп, енді сондағы тыныс-тіршілікпен танысып қайттық. Ендеше осы Мақпалдың осы аптаға дайындаған агроақпараттарын бірге тамашалайық. Мақпал, студиямызға келгеніңе алғысымыз шексіз. Рахмет. Жағымды жаңалықтар көп болсын. Ал біз сені әрдайым үшін қонаққа шақырып отырайық. Алда агро жаңалықтар. Облыста ет өндірумен және өнімді экспорттаумен айналысатын шаруашылықтардың ең ірісі Қазығұрт ауданындағы Қайбата жауапкершілігі шектеулі серіктестігі. Былтыр шаруалар Иранға 6000 бас қой етін, Өзбекстанға 300 бас ірі қара мен 32 жылқы экспорттапты. Одан бөлек ел нарығына 400 тоннаға тарта сиыр еті мен 2 тоннаға жуық қой етін саудалаған. Нұралы Байтуовтың мал шаруашылығымен айналысып жатқанына 10 шақты жыл. Шаруашылыққа бас көз болып жүрген бригадир малға да қарап, малшылардың жұмысын да қадағалайды. Айтуынша, бабында бағылған біздегі малдардың еттеріне шетелдіктердің сұранысы зор. Биыл Өзбекстанға шығардық, Өзбекстанға кетіп атыр. Біздің Алматыға кетеді, Сарағаш өзіміздің төңіректегі Сарағашымызға кетіп атыр. Қырғызстанға шығарып атырық етті. Алматы, Астана қалаларына жөнелтілетін еттер Қарабұлақ елді мекеніндегі осы бекетте сойылады. Күн сайын 20 тоннаға дейін ет соятын қасапшылар өнімдерін өзге қалаларға өткізуде қиындықтар барын жасырмайды. Айтуларынша, арадағы делдалдар бағаны қолдан өсіреді. Ет экспортында да осындай тосқауылдар бар. Сыртқа шығарылатын өнімдердің көлемін арттыру үшін алдымен осындай түйткілдердің түйінін ағытып алу қажет дейді кәсіпкерлер. Алматы қаласында ассоциация құрылып жатыр, эстикаларының басын біріктіруге. Сол арадағы делдалын жоқ қылып, прямой біздің етіміз Алматы базарларына шығады. Прямой. Сол заңды түрде келісім шартпен шотқа ақша аударумен жүргізіледі бұл. Ол арада сол делдалының болмауы, өйткені налогтың мемлекетке налог төленеді, одан кейін халықтың жаңағы алданып қалмауына ықпал жасайды. Жайылымдардың жетіспеушілігінде мал шаруашылығына кесе көлденең кедергісін тигізіп жатқандар салаға жауаптылар жасырмайды. Айта кетейік, бүгінде өңірде небәрі 8 миллион гектардан астам жайылым жер бар. Оның өзі бүгінде тозып тозығы жеткен.
бұл дегеніміз жайындардың өте тез тозуында. Оның барлығы осы қазір жайындарды суландыру мақсатында құдықтар қазылады. Осы жайындарды арттыру мақсатында. Бұрынғы кезде каналдар бар еді, барлығы қазір тозып, соның арқасында жайындар қазір тозып, азайып, малын бас көбейіп, жайындар азайып, қамтамасыз ету азайып барады. Ет экспортын ұлғайту мал шаруашылығының қарыштап дамуына жол ашу, шаруаларға жайлы жағдай жасау сияқты мәселелер бүгінде жергілікті шенеуніктерді ғана емес, ел басының да басын ауыртып отыр. 58 мың қазір. Соның 20 миллиард. Сол 300 мың болды қазір. 300 мың. Дәл осы уақытта Ресей 500 мың мал сатып алды. Сондықтан бұл бағдарлама дұрыс деп ойлайды. Мен қайта оны есептеп сізге өзіміз беремін. Ресей бізден 10 есе үлкен, қайтесің онымен салыстырып. Сол өзіміздің сатып алған мал орнында ма әйтеуір? Орнында, оның бәрі дәлел бар. Баяғыда совет үкіметінде сатып алғанбыз. Содан 10 жылдан кейін ол сиырлар ешкі болып кеткен. Кекілетіп береді. Айта кетейік, бүгінде облыста ірі 10 мал бордақылайтын агроқұрылым жұмыс істейді. Күнгейлік шаруалар өнімдерін тымыды Еуропа елдеріне жөнелтіп отыр. Сала мамандары жылдан жылға экспорт көлемінің де артып отырғанын айтады. Мәселен, былтыр сойыс салмақта жарты тонна жылқы еті, 63 тонна ірі қара мал еті, 60 тоннадан аса қой еті және 2,5 мың тоннадан аса құс еті онымен қоса. Тірідей 450 бас ірі қара мал мен 600-дей бас жылқы алыс жақын шетелдерге экспортталыпты. Бұйыртса, биыл экспорт көлемі ұлғая түспек. Жыл соңына дейін өңірде 3 мыңнан аса мал бордақылау алаңы ашылады деп күтілуде. Бұл туралы облыс әкімінің есепті кездесуінде мәлім болды. Аймақ басшысының айтуынша 731 жануялық сүт фермасы, 15 шағын құс фермасы, 7 балық шаруашылығы ашылады. Атқарылған жұмыстардың нәтижесінде ауыл шаруашылығы өнімінің көлемі 595-те 3 миллиард теңгеге, өсім 3-те 9%-ға жететін болады, дейді Жансейіт Түймебаев. Биыл шаруа қожалықтарды кооперативтерге біріктіру жұмыстары жалғасатынын айтқан аймақ басшысы, құрылатын кооперативтерде 2700 тонна ет, 34200 тонна сүт, 6000 тонна жеміс, 5000 тонна көкөніс дайындау жоспарланып жатқанын жеткізді. Мал шаруашылығының өнім көлемі 2016 жылмен салыстырғанда 27,6 миллиард теңгеге артып, 231 миллиард теңгеге жетті. Есепті жылы ауыл шаруашылығы саласына 24,9 миллиард теңге субсидия бөлініп, 40 мыңға жуық облысымыздың шаруаларына қолдау көрсетілді. Биылдан бастап ауыл шаруашылығы саласындағы субсидиялау жолдары өзгертілетін болады. Болашақта кәсібиелеріне тікелей қаржылай қолдау көрсетілмейді. Оның орнына несиелеу жолдары жеңілдетіледі. Жаңа инфрақұрылым, экспортқа шығару жолдары жасақталады. Яғни мемлекеттік қолдау жанама түрде жүргізілмек. Бұл туралы ауыл шаруашылығы министрлігінің өкілдері мәлімдеді. Құзырлылар қазір барлық жетістіктер мен проблемаларды сараптап шығып, реформа жүргізудің жолдарын анықтап жатыр. Субсидиялаудың жаңа тәсілдері де сынақтан өтуде. Ал мақтааралдық шаруалар бұл кезде 40 қабат дақылын егуді бастап кетті. Қазірдің өзінде егіс алқаптарында 50-ден астам бригада құрылып, мыңдаған адам жұмысқа тартылған. Дихандар салмағы 1-1,5 келден аспайтын 40 қабаттың нидерландық пандион сұрпын егуде. Ерте пісетін өнім түріне еуропалықтар мен ресейліктер тарапынан сұраныс көп, дейді дихандар. Жалпы 40 қабат дақылы ерте пісетіндіктен мақтааралдық шаруалар оның артынан қауын-қарбыз егуге кіріседі. Осылайша жеремген шаруалар бір жылда екі рет өнім алады. Былтырғы жылы сәуір айында алғашқы өнімін алған мақтааралдық дихандар республиканың бірнеше облысын және Ресей Федерациясын 40 қабатпен қамтамасыз еткен болатын. Осы жерге салғаннан бастап тергенге дейін мүмкіндігі барынша 5 рет суғарған дұрысырақ болады. Биылдыққа енді қазірге өзі өте күн суық болды. Қазірге осы уақытта намы жеткілікті. Суды қажет етіп тұрған жоқ, сондықтан қазір бұған керегі еңбек керек болып тұр. Жұмысын істеп, түбін қопсытып, жылысын уақытында пленкасын жауып, сөйтіп қарап отыру керек.
Қазғұрттық шаруаларда қарекетсіз емес. Жергілікті шаруа қожалығы 8 наурыз халықаралық әйелдер мерекесі қарсаңында 50 мың дана раушан гүлін сатылымға шығармақ. Гүлмансұр жауапкершілігі шектеулі серіктестігінің 1 гектар жылыжайында бүгінде черная магия тұқымды раушан гүлі күтіп бапталуда. Облыс әкімінің баспасөз қызмет өткізген кезекті ақпараттық тур аясында бақ өкілдері аталған қожалықтың мереке алдындағы дайындығымен танысты. Гүл өсірумен айналысатын шаруа қожалық 2012 жылы екі жанұяның бірігуімен құралған болатын. Қазіргі таңда серіктестіктің меншігінде 2,5 гектар егістік жер бар. Оның 1 гектары жылжай. Онда черная магия тұқымды раушан гүлі өсіріледі. Қожалық иесі гүлдерге сұраныс жыл өткен сайын артып келе жатқанын айтады.